Хабарымызды жалғастырамыз. Казиноға қалта мен көңілдің емес, елдің қамы үшін баратын болды. Алматы облысының әкімдігі ойынхана ғимаратына көшті. Әзірге айына 30 миллион теңгеге жалға алған. Ал алдағы уақытта казиноны 3 миллиардтай теңгеге толық сатып алмақшы. Жергілікті басшылық жаңа ғимарат тұрғызғаннан дайынын пайдаланған тез әрі арзан деп шешкен. Тіршілік қайта қызғыз қайнаған казино ғимаратын тілшіміз Нұртілеу Жылқышбайды көріп келді. Алматы облысының әкімдігі казиноның ғимаратына көшті деген ақпарат жыл басынан бері айтылып келе жатыр. Алайда сол уақыттан бері атқамінерлер мұны қауесет деп жоққа шығарып келген. Енді бүгін шенділер өздерінің кезінде ойынхана болған мына ғимаратқа көшкендерін растады. Ел таңба қойылып, әкімдіктің жазуы тұрса да, ғимараттың казино болғаны тайға таңба басқандай айқын көрініп тұр. Еденде ойын фишкалары бейнеленсе, төбеге қымбат аспашамдар ілінген. Заманауи жиһаздар мен бұйымдар да көздің жауын алады. Ал мына екі қабатты кең бөлме кезінде көңіл көтеретін, билейтін жер болған, яғни түнгі клуб. Енді мұнда облыс әкімі жиналыс өткізеді. Кезінде бұл ойын сауық кешені болған, содан кейін қазіргі таңда бұл екінші деңгейлі банкта залоговое имущество ретінде тұр. Бұл нарықтық бағадан төмен болғандықтан біз осылай ұйғардық. Себебі жаңа ғимараттың салуының бағасы мүлде бөлек болады. Бұдан 2-3 есе қымбат болатын еді деген. Жалпы ауданы 11 мың шаршы метр болатын 9 қабатты ғимаратта әкім аппаратынан бөлек Алматы облысының бірқатар басқармасы да орналасқан. Тұрғындардың кейбірі жаңа әкімдікке жетуіміз қиын десе, енді бірі ыңғайлы деп отыр. Естігенмін, осында облыс әкімдігі болады дегенді. Енді көшіп келіп жатыр екен, қуаныштымын. Өйткені өте ыңғайлы орналасқан. Әкімдіктегілер бұл нысанды екінші деңгейлі банктен 30 миллионнан астам теңгеге жалдап отыр. Қала әкімдігінің ескі ғимаратынан қысылып, қымтырылып, шаршадық деген атқамінерлерге бұл ғимарат әбден ұнаған сияқты. Бұрынғы казиноны 3 миллиардқа жуық теңгеге сатып алуды жоспарлап отыр. Нұртілеу Жылқышыбай, Вячеслав Тимофеев, КТК, Алматы облысы.